Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Жергілікті телеарнаның тілшісін ұрып соқты деген теміртаулық полицейлер жазаға тартылды. Қарағандыдағы сатылып жатқан қауын-қарбыздардың 8% жеуге мүлдем жарамсыз. Олардан адам ағзасына қауіпті нитраттардың мөлшерден тыс екені анықталған. Қарағандының субұрқақтарын талқандаған күдікті ұсталды. Оны полицейлер ұрланған заттарда қала тұрғындарының біріне сатып жатқан жерінде құрықтаған. Жергілікті шахтер өз алаңда павлодарлық Ертістен айласын асыра алмады. Жергілікті телеарнаның тілшісін ұрып соққан теміртаулық полицейлер жазаға тартылды. Есірткімен күрес бөлімінің 2-1 қызметкері өз міндеттерін асыра пайдаланған үшін 6 жылға бас бостандықтарынан айырылды. Еске сала кетсек, полиция қызметкерлері Жанбота Сағидолланы тәуелсіздік күні қарсаңында дәл өзі тұратын үйінің пәтерінен шығып бара жатқан жерінен соққыға жыққан еді. Үйге баса көктеп кірмекші болғанда елдің күйеуі есікті ішінен жауып бірден полиция бөліміне хабарласқан болатын. Тәртіп сақшылар тілшінің қалтасындағы ұялы телефонымен ақшасын алып үлгерген. Сот отырысы барысында ішкі істер орган қызметкерлері өз әрекеттерін құпия тапсырма тындырып жүргенмен түсіндірген. Бірақ қос тарапты тыңдаған судья полицейлер қызметтерін асыра пайдаланды деп таныды. Екі сотталушы кінәлі деп табылып 6 жыл бас бостығынан айырылды және мемлекеттік қызмет жұмыс құқығынан айырылды 3 жылға дейін. Жаңағы үкім әлі заң күшіне енген жоқ. Қарағандыдағы сатылып жатқан қауын-қарбыздардың 8% жеуге мүлдем жарамсыз. Олардан адам ағзасына қауіпті нитраттардың мөлшерден тыс екені анықталған. Сондықтан ел арасында жұқпалы инфекция артып, асқазан ішектің қатерлі ауруына шалдығу қаупі төніп отыр. Осыған байланысты тұтынушылар құқығын қорғау бөлімінің мамандары семинар жиналыс өткізді. Жыл басынан бері Қазбекпе ауданына қарасты бау-бақша өнімдерінен инфекциялық дертке шалдығып, ауруханаға 16 қала тұрғыны түскен. Алтырлы тәтті тағамдар мен салаттардан шыңған саны 13. Сонымен қатар облыс бойынша 8% бақша өнімдері талапқа сай болмаса, 6% Қазбекпе аудандық тексерісінен анықталған. 119 пробам, 13-і 21-і нәтижесі, 21-і нәтижесі положительный. Нитраттар шығыс базарының қарбыз бен қауын, шабдалы және қияр, жеміс-жидектерінен мөлшерден тыс болған. Бұл санитарлық нормалардан ауытқу дейді мамандар. Қазір сауда орталығының басшылары мен кәсіпкерлерге ескерту ретінде хат жолданды. Нитраты көп жеміс-жидектерді тексеріс кезінде біздің көзімізше жойғандар да болды. Сонымен қатар сауда орталығының басшысына ескерту қағазын берумен ғана шектелдік. Бұл мониторинг болғандықтан заң жүзінде ешқандай жауапқа тарта алмаймыз. Аталған тексерістер мұнымен аяқталмайды. Жылдың соңына дейін жалғасады. Ал көкөністердің орталығы болып табылатын шығыс сауда орталығының өкілі Молокова көшесіндегі бәсекелестерінің іс-әрекетін айтып ақталды. Қауын қарбаздар тек бізде ғана көтерме бағамен сатылмайды. Молокова көшесінде заңсыз, құжатсыз тауарлар дүкендерге өткізіп жатыр. Мүмкін солардың өнімдері шығар. Шығыс базарында саудаға шығатын көкөністердің сапасын тексеріп отыру тиіс Джио Трейд жауапкерлігі шектеулі серіктестік өкілі бұл жиында қара көрсетпеді. Әйтпесе көкөністердегі нитрат мөлшерінің көптігіне жауап беруі тиіс солар екен. Ал көкөніс сапасын өздері тексерген құзырлы орган көптеген олқылықты анықтады. Бұл техника тауардың нитратын анықтауға салған бетте бірден қорытындысын береді. Сонда бір күнде тексерген 334 жеміс-жидектің 21-і жарамсыз деп танылды. Айман Сағытай, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласында әкімінің жаңа орынбасары тағайындалды. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібековтің келісімімен енді шаһардың құрылыс және жер қатынастары мәселесіне Арман Жұмекенов жауапты болады. Арман Жұмекенов 1982 жылы туған, екі жоғарғы білімі бар. Мемлекеттік қызметте 2006 жылдан бері еңбек етуде. Осы қызметке дейін Шахтинск қаласында тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімін басқарып келді. Қарағанды облысында мал дәрігерлері тапшы. Одан қалса, кейбір аудандардағы ветеринарлық бекеттер заман талабына сай емес. Өткен жылға 3500 бас малдың бруцеллезге шалдығуында басты себебі осында көрінеді. Әрелі ұсақты малдың басын көбейтіп, олардың арасында аурудың етек алмауына жол бермеу бүгінгі күннің өзекті мәселесі. Бүгін осы саланың мәселелері облыстың ақпараттық жиынында қаралды.
Облысымыз бойынша 207 ветеринарлық бекет болса, оның 53% ғана талапқа сай. Қалған 36 нүкте не санитарлық ережеге, не мал дәрігеріне жармай келеді. Одан қалса, жан-жақтан келген әрі қараны тұрғындар құжатсыз, есептік номерсіз алып, мал ауруының таралуына жол беріп отырған. Малдың документі болмаса, есеп номері болмаса, тіркеулі болмаса, оны қиын ұстау. Сосын дәрігерлік жағынан да қиын оның бәрі істеу. Сол жақтан қазір үлкен жұмыс жүріліп жатыр. Жаңа енді айтып жатырмыз ғой, күллі сондай қаржы жағынан қолдау керек. Дәл осы салаға биыл қазынадан 760 миллион теңге бөлініп, оның 70% игерілсе де, кейбір жерлерде мал сою орындары мүлдем жоқ. Тіпті Осакаровка ауданында ветеринарлық бекеттер жоқтың қасы екен. Бар болса да, шешілмеген мәселелері шаш етектен. Мал дәрігерлері мұнда да тапшы. Барының біліктілігі аз. Әріптестер болған қойында аударымыз ерекше. Қандай біздің тарапымыздан жәрдем керек, қаражат болсын, басқа мәселе болсын, кадр мәселесі. Біздің алдымызға бұл сұрақтарды қойыңыз. Оны шешуге біз ана жолдарын іздестірейік. Еске сала кетейік, былтыр аймағымызда 3500 ірі қарадан бруцеллез ауруы табылса, биыл осы аурумен 863 мал тіркелген. 7 ветеринарлық бекетке қарасты мал мен құстан әртүрлі аурулар анықталып, тиісінше карантинмен сауықтыру шаралары қолға алыныпты. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. 2-ші тамыз әуе десанттық әскері күніне орай Балапан аэродромында парашютпен секіруден жарыс ұйымдастырылды. Әуеден секіруге құлшынған 100-ге жуық кәсіби спортшы бұл шарада бақ сынады. Сонымен қатар ниетін білдіріп, жігерін танытқан 8 әуесқой парашютшы бұл спорттағы 1-ші қадамдарын жасады. Ұйымдастырушылар парашютпен секіруден өтетін алдағы республикалық жарысқа дайындықта осы деп отыр. Биыл әуе десанттық әскерінің құрылғанына 82 жыл толды. Осы мейрамды атап өту үшін парашюттан секіру спортының шеберлерінің барлығы дерлік Балапан аэродромына жиналған. Олардың араларында әуеден 2000 рет секірген мықтылармен бірге бірінші рет бақтарын сынағалы отырған әуесқойлар да бар. Бірнеше ай дайындалған Алмас Рахымжанов та 1000 метрлік биіктіктен алғаш рет секірмек. Мен өзім 600-800 1000 метрден секірейін деп отырмын. Бүгін бірінші рет. Орысша айтқан кезде наручку дейді. Сол наручку бірінші рет секірейін деп тұрмын. Сезім менде, менікі 21-ші прыжок болып келеді бұл негізінде. 20 прыжок өзі жасап тастағам. Сезімді әр прыжоктың алдында енді толқисың енді. Енді толсыз болмайды енді. Ал былай күшті, жақсы, өзіме ұнайды. Мереке құрметін арналып қарағандылық парашют спортының шеберлері өз рекордтарын жаңартты. Парашютпен дайында орталығының директоры Харитон Үзден осыдан бұрын 200 метр биіктіктен секірсе, бұл шарада 150 метрлік қана биіктіктен секіріп жеке рекордын жаңартты. Бүгінгі парашютпен секіруге арнайы жасақ қызметкерлері, ауған соғысының ардагерлері, парашют спортының шеберлері, қарапайым тұрғындар қатысты. Әуеде арнайы қойылымдар қойдық, топтасып секірдік. Қарағанды облысында парашют спорты ерекше қарқынмен дамып келеді. Әсіресе әуесқойлардың бұл спортқа деген қызығушылықтары артқан. Сондықтан қазір тамыз айының 9-шы жұлдызында осы аэродромда парашют спортынан өтетін республикалық спартакиадаға қасам деушілердің саны басым. Талғат Қалиұлы, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қараған телеарнасы. Қарағандылық ауған соғысына қатысқан ардагерлер жыл сайын парламентке өздеріне қатысты заңға өзгертулер енгізуін сұрап келеді. Алайда соғыс ардагері мәртебесін беру туралы заң жобасына күтілген өзгерістер әлі енбеді деп қынжылады олар. Әуе десантты күштері мерекесі қарсаңында алаңға шыққан ардагерлер де арыз армандарын айтып қалды. Елімізде 19 мыңға жуық ауған соғысына қатысқандар өмір сүреді. Олардың 75% бірінші және екінші топтағы мүгедектер. Бұл азаматтарға үкіметтен жеңілдіктер қарастырылмаған. Кейбірі балаларын жоғары оқу орындарына түсіре алмай қиналады. Осы заң жүйесін үкімет қабылдаса, біраз жеңілдіктерге ие болатындықтарын, жағдайлары жақсаратындықтарын атап өтуде. Қанша жылдан болды, уже біз бүкіл парламентқа бәріне, жағдайға бәріне хат жазып жатырмыз, сөз беріп жатырмыз, айтып жатырмыз.
бүкіл Афганистанның соғыстың ардагерлеріне, бүкіл Қазақстан бойынша статус берілмеген, соғыс ардагер деген статус берілмеген, участник боевых действий. Сол статусты бізге қашан береді екен, сол туралы білгім келеді. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Қарағандының су бұрқақтарын талқандаған күдікті ұсталды. Оны полицейлер ұрланған заттарды қала тұрғындарының біріне сатып жатқан жерінде құрықтаған. Естеріңізге сала кетек, қала орталығында орналасқан екі субұрқақтың арная су ағатын құрылғыларын өткен айдың 13-нен 14-не қараған түні тоналған болатын. 28 жасар күдікті субұрқақтаға 24 латунды фарсунка мен латунды қосалқы бөлшектерді қолды қылып, мемлекетке 84 мың теңге шығын келтірген. 28 жастағы күдікті азамат өз үйінің маңынан ұсталды. Ұсталған азаматтың субұрқақтан ұрлаған заттарды қала тұрғынына сатқандығы анықталып, сатып алушының үйінен айғақ заттар ішкі істер органы қызметкерлерімен тәркіленіп алынды. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 175-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Абай ауданындағы Астроагро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызметкерлері алқап күнін атап өтті. Осы күннің құрметіне аталмыш өңірге шет мемлекеттердің өкілдері қонақ болды. Сонымен қатар, дәнді дақылдармен қоса картоп өсірумен айналысатын кәсіпорын шетелдік технологиямен құрастырылған бидай орағыш комбайынға қол жеткізді. Алқап күнін егіс алаңында атап өтуге дәнді дақылдармен картоп өнімін кеміргіштерден қорғайтын химиялық дәрілер өндіретін ұйым жетекшілері жиналды. 1997 жылы іргетасы қаланған Астроагро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бүгінде дәнді дақылмен картоп өсірумен айналысады. Ағымдағы жылы шаруашылық 2000 гектарға дән егіп, бітік өнім алып отыр. Суармалы егістіктегі арпаның орташа түсімі 45 сентнер болса, бидай өнімі 15 сентнерге дейін жемісін беруде. Бүгінге дейін 2200 тонна астық орылса, бұдан бөлек картоп өнімдерінің түрлі сорттары тағы бар. Алқап күнін біз жылда атап өтеміз. Әрине ескермеу кету мүмкін емес. Егістік алқабымыз кеңейіп, өнім көлемі де ұлғайды. Сақтайтын орынның тапшылығы да шешімін тауып, биыл 400 гектарға жеткіздік. Қаржылық жағынан мемлекеттік бағдарламаның көмегі көп болды. Көкөніс сақтауға қажетті жағдай жасалған. Бүлініп кетеді деген қорқыныш жоқ. Биылғы жылы кәсіпорын жаңа техникаға қол жеткізді. Немістік технологиямен құрастырылған бидай орағыш комбайн Деусфа компаниясы шығарған әмбебап техника. Яғни барлық астық өнімдерін орауға қауқары жеткілікті. Техника толықтай мониторлы компьютермен басқарылады. Астроагро компаниясы біз үшін таңсық емес. Қазіргі уақытта бұл мекеме біраз елдерге таныс кәсіпорын. Біз қуана-қуана бірлесе жұмыс жасамақпыз. Бірнеше мекемелермен ұзақ мерзімді келісімшартқа отырып, өнім көлемін арттыру үшін барын салуда. Біз осында еңбектенуге тырысып, өнім сапасы мен мөлшерін арттыруға тер төгетін мекемелердің ұсыныстарын қолдауды жөн деп санаймыз.
Осымен 8 жыл қатарынан ұйымдастырылып отырған егістік алқап күніне шетелдік алпауыт компаниялардың өкілдері де ат басын тіреді. Астроагро жауапкершілік шектеулі серіктестігі мен іскерлік әріптестік орнатқан аталмыш шетелдік компаниялардан биылғы жыл жаңа техникалар сатып алынды. Компания механизатор қызметін атқаратын Төлеутай Байбеков соңғы 8 жылдан бері аталмыш жұмыс орнында қызмет атқаратын үздік жұмыскерлердің бірі. Жазда шөп шабамыз, күзге қарай комбайнмен егін аламыз. Демпулен жылда осы техникаларды көрсетеді. Шетелден әкелген. Мына жақта көп сол шетелден келген техникалар. Шабатын, шөп шабатын, жинайтын комбайндар әр шетелдікі. Мен осы жылда сол халыққа көрсетеді. Италия, Германия, АҚШ мемлекеттерімен тығыз байланыс орнатқан Астроагро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі еліміздегі үкімет қолдауына ие болып, ISO-ға басқан кәсіпорындардың бірі. Мақсат Бисенаев, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда сүт өнімдерімен қамтып отырған Нәтиже сүт фабрикасы өз әріптестерінің басын қосты. Халықты ағайраны мен балғаймағынан айырмай отырған кәсіпорынның өнімдерін тұтынушыға жеткізетін дүкен иелерінің басын қосу дәстүрге айналған. Алтыбақан құрылып, диірмен тартылған думанды тойға жиналған қонақтар ауыл өміріне етене жақын тыныс тіршілікпен танысты. Ақжауын Нәтиже серіктестерінің жиыны осымен 4-ші мәрте өткізілуде. Мерекеде облыс бойынша сүт өнімдерін халыққа жеткізіп отырған 99 дүкен иелері құтты қонақ болды. Қазақы салт-дәстүрмен қонақтарға арналған мал сойылып, тайқазанға ет асылды. Алтыбақан қырылып, әткеншек тебілді. Шырғырылған майға бауырсақ пісіріліп, қазығарта кең дастарханның ажары наша түсті. Тас диірменге бидай тартылып, қымыз пісілді. Өндіріс көлемі мен өнім сапасының ұлғаюына аймағымыздағы дүкендердің қосып отырған үлесі зор дейді мекеме басшысы. Досты міндетті түрде қазақтың дәстүрі бойынша қазақша әдемілеп дастарханын жайып қонаққа шақыру керек. Соны өзімізге парыз деп санаймыз, міндет деп санаймыз. Жылына бір рет болса да өстіп шақырып тұрамыз. Осыларға, осы кісілерге, осы дүкендердің қожайындарына жақсы көңіл күй сыйлау, жақсы бір дәстүрлерді көрсету дегенде өзімізді сол парыз дейміз. Сол себептен біз бұларды шақырып, өстіп, есіміз шығып, той-тойлап, бүкіл Нәтиже болып жиналып, бір ұйым болып сөйтіп жүрміз. Мерекелік думанға жиналған 99 дүкен иелерінің 84-іне 10 000 теңгелік сертификаттар табысталды. Қазақ ауылының тұрмыс тіршілігі бейнесін көрсеткен жиында барлық нәтижелік қызметкерлердің ұлдар жағы шапан киіп атқа мінсе, қыздар жағы камзол киіп алтыбақан тепті. 15 адам ішінде ойын өткізіліп, бас жүлдеге автокөлік қойылды. Жүзден жүйрік шыққан теміртаулық Маржан Қабылбайқызы темір тұлпардың кілтіне ие болды. Осы фирма сүт Нәтиже фирмасына өте алғысымды білдіремін. Қуаныштымын, жыл сайын келеміз, шақырады көрсетке. Бүгін отам деп ойлаған жоқпын. Өзім бір Құдайдың берген сыйлығы деп ойлаймын. Күмбірлеген күймен әуезді әнде той думанға жиналған қонақтардың құрметіне арналды. 15 жылға жуық тарихы бар өндірісте 600-ден аса адам еңбек етеді. Бұл жиында қазақ салт-дәстүріміз бен әдет-ғұрпымызды ұлықталып, қонақжайлылығымызды дәріптелмек дейді нәтижеліктер. Барлық келген қонағымыз бір сыйлықсыз қайтпады, бәрінің қолында бір сыйлық бар. Әрине ең ішінде 99 магазиннің ішіндегі кереметі отты. Бүгін бағы жанып автокөлікке ие болды. Автокөліктің иесі Тамерис магазині Теміртауда директор ұтып алды. Өте қуаныштымыз. Осымен 4-ші мәрте өткізіліп отырған Ақжау Нәтиже серіктестерінің басын қосқан жиын келер жылда өз жалғасын тауып, әріптестеріне кең дастарханын жайып қарсы алмақ. Мақсат Бисенаев, Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кезекті спорт жаңалықтарына берейік. Футболдан ел біріншілігінің 22-ші турында Шахтер футбол клубы өз алаңында павлодарлық Ертісті қабылдап, 2-2 есебімен тең тарқасты. Керекуліктер сапынан премьер-лиганың сұрмергені Сергей Дученко дубльдің авторы атанса, кеншілер ұжымы легионерлері Тапчагич пен Вичустар есепті теңестіріп, Шахтердің қоржынына бір ұпай салды. Бұл кездесуге Шахтер командасының баспапкері Виктор Кумыков қосалқы құрамның ойыншыларын шығарды. Ал павлодарлықтар бар мықтысын қосып, тек жеңіске жету үшін келгендерін байқатты. Қонақтар бірінші минуттан шабуылдап, Мокин қақпасының алдында бірнеше қауіпті сәттер төндірді. Ертісті команданың қатарынан Юрий мен Дученколар ерекше көзге түсті. Результат. Осы ойынның есебі біз үшін ештеңе берген жоқ. Тең түскеніміз, ұтылғанымыз. Бәрібір бізге ештеңе бермейді. Былай айтқанда екі таймды бос ойнадық десек те болады. Бұл кездесуге көңілім толмады. Екінші тайм басталысымен Керекулік команда шабуылға тайлы тұяғымен кірісті. Ойынның 46-шы минутында Ертістің сұрмергені Сергей Дученко гол соғып есепті ашты. Сәл кейін кеншілер командасының қорғаушыларының өрескел қателігінің оңтайлы пайдаланған ол дубльдің авторы атанды. Thank you.
Екі голды жіберген соң Шахтердің бас бапкері Виктор Кумыков негізі құрамның үш бірдей аяқ доп шеберін шығарды. Қонысбаев, Тапшагиш, Вичустар өз командасының қарқынын күшейтіп, есепті теңестіруге үлестерін қосты. Шахтерлықтар сапынан Вичус пен Тапшагиштер есепті теңестіргенімен, жерлестеріміз турнирлік кестеде бір сатыға, яғни үшінші орыннан төртінші орынға сырғыды. Ал керекөрліктер оныншы орында. Ойын жанкүйерлерге ұнады деген ойдамын. Көп голдар соғылды. Бізде екінші ойын қатарынан көп голдар енгізілді. Ойынға тоқталсам, шәкірттерім Шахтердің екінші голына дейін тапсырмамды 100%-ға орындады. Ел біріншілігінің алғашқы кезеңі өз мәресіне жетті. Енді кеншілер командасы тамыздың 7-ші жұлдызында Евролига аясында хорватиялық Хайдукпен күш сынасады. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Бахтияр Оспан, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның басы дүйсенбіге келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42 046 49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.